Ордабасы ауданына қарасты Қарақұм елді мекенінде табиғи газ берілді. Бірнеше жылдан бері көгілдір отынды аңсап келген қарақұмдықтар енді әрбір қыста қатты отын іздеп әуре болмайды. Салтанатты шараға Ордабасы ауданының әкімі арнайы қатысып, жергілікті тұрғындардың қуанышымен бөлісті. Бұл ауданда бұған дейін де тұрғындардың игілігі үшін көптеген жобалар жүзеге асырылған болатын. Дегенмен қарапайым жұртқа ең қажеттісі дәл осы көгілдір отын. Ауылдағы ағайынның қуанышына арнайы қатысқан аудан әкімі көмір тасып, күл шығару машақатын тартқан елді мекен халқына табиғи газды пайдалану кезінде қауіпсіздік шараларын сақтауға шақыра отырып, тұрғындарды көптен күткен қуаныштармен құттықтап, бірлік амандық тіледі. Бүгін мынау ертең алдымызда үлкен мереке, еліміздің мемлекеттік мерекесі, ұлттық мереке, республика күні. Осы республика күні қарсаңында жалпы ауданымызда осындай әлеуметтік нысандарды, аяқталған нысандарды ашуды біраз уақыттан бері жоспарлағанбыз. Соның бірі міне Қарақұм ауылындағы газ көгілдір отынды пайдалануға беру. Енді өздеріңіз білесіздер, қазір 2 жылға жуық болды осы газ құбырын жүргізіліп жатқанына. Мердігер мекеме Газ Энерджи жауапкершілігі шектеулі серіктестігі құрылыс жұмыстарын жүргізді. Жалпы құны 479 миллионды құрайды. Мынау осында орналасқан 17-ші агрес арқылы газ беріледі. Енді біз биылғы жылы мына ауданымызда жалпы 57 елді мекен болатын болса, 25 елді мекенді газ кіргіземіз деп жоспарлағанбыз. Соның 25 елді мекеннің біреуі осы Қарақұм елді мекеніндегі газы, мына осы 17-ші агрестен. Осыдан кейін жалпы 5 елді мекен бар, мына Төрткіл ауыл округінде кезең-кезеңмен ол ауылдарды ашатын боламыз. Сондықтан енді өздеріңіз білесіздер, енді тарихта енді көптеген уақыттан бері мынау қатты отын дейді ғой, көмірді пайдаланып келдік, ағашты пайдаланып келдік. Енді мынау енді біздің қазір мемлекет басшысының саясатының арқасында облыс әкімінің тапсырмасының негізінде осындай әлеуметтік нысандар, мынау ауыз су жүйелері, газдар, әлеуметтік нысандар, мектептер, балабақшалар, сол сияқты мынау мәдениет үйлерінде пайдалануға беріп жатырмыз. Сондықтан енді мынау қуанышты күн, Құдай қаласа енді міне қыста жаңағы қылышын қайратып кеп қалды дейді ма, енді жақындап қалды ғой, енді соған орай өздеріңізге осы газдың ашылуын ашып, бүгін пайдалануға берсек деген жоспарлап жатырмыз. Осында бізде арнайы бүгін басқармадан келіп жатыр, мына Розадай әпкемізбен Қуаныш деген ініміз осында келді. Мына басқармадан арнайы үлкен рахмет сіздерге, бізге көңіл бөліп. Ауданда көптеген ауылдарда газ жүргізіліп жатыр, осының бәрі осы кісілердің еңбектері де бар, орасан зор. Ауылға газ құбырын тартқан мердігер Газ Энерджи Конструктейшн жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесі 2022 жылы жұмыстарын бастап, 2023 жылы аяқтады. Құбыр тарту жұмысына мемлекет қазынасынан 479,664 миллион теңге қаржы бөлінген, абонент саны 598. Айта кетейік, Ордабасы ауданының 9 елді мекені табиғи газбен қамтылған. Бүгінде аудан бойынша 25 газ тартылмаған елді мекендерді табиғи газбен қамтамасыз ету мәселесі бірнеше жылдан бері тұрақты көтеріліп, алыс ауылдарды көгілдір отынмен толық қамтамасыз ету бағытындағы жүйелі жұмыстар сәтімен жүзеге асырылып келеді. Ауыл тұрғындарының атынан ардагер ұстаз округтің ардагерлер кеңесінің төрағасы сөз сөйлеп, газды жеткізуге жауапты мердігер мекеменің басшылығына және аудан басшыларына алғыстарын білдірді. Міне бүгін біздің елді мекен Қарақұм елді мекенінде қуанышты күн болып жатыр. 22 жылы басталып, құрылысы басталған мынау әр үйге кіргізетін газдердің трубалары жүргізіліп бітті. Мына 23 жылы қазір бүгін таңда сол ауылға елді мекенді газге қосу салтанаты жүрейін деп тұр. Бұны бір жылдың ішінде осы істеген мердігер істеген мекемелерге де рахметімізді айтамыз. Әрлік үйлерде қазір 60-70% үйге газ кіргізуге дайын тұр. Бүгінгі газ қосылса, ары қарай халықты жылдың аяғына дейін газге толық қосылып жалғанын үлгереді. Бұл 22 жылға дейінгі ауылда барлық елді мекеннің бәрі көмірмен жағып, көмір жағып, су тасып дегендей сондай жұмыс істеген еді. Енді мынау табиғи газдың қызықшылығын көреді ма деген үміттеміз. Таза әрі ыңғайлы отын түрін пайдаланамыз деген ауыл тұрғындары мен отбасының берекесі, аналар мен арулар оны тұрмыста пайдаланудың қолайлылығын сезініп, артықшылығын бағалап та үлгерді.
газ келет келет дегенімізге қанша жыл болды енді күттік қой аптан. Ойбай жан жағымыздың бәріне барып қойды бізге енді кеп атыр бірақ газдың тошқысы ауылымызда тұр. Бірақ бізге енді кеп атыр. Енді қуанып отырмыз келгеніне де жақсы болды қой деп. Көгілдір отынға қол жеткізген Қарақұм ауылының тұрғындары енді көмір тасып күл шығармайтын болды деп жүрек жарды тілегін жеткізген ауданның құрметті азаматы ел тұрғындары атынан алғысы мен ризашылығын білдірді. Бізге газ келіп отыр ауылымызға. Рахмет. Ауыл әкіміне, аудан әкіміне, облыс әкіміне, ең үлкені президентімізге рахмет айтамыз. Тоқай Жұлдызға. Мінекі ауылдың бұл қуанышы, ауылдың жаңалығы. Осында жаңалықтар ауылымызда көп бола берсін. Аман есен болайық. Жаңалықтармен бірге бізде аман есен жүре берейік. Қарақұм ауылы бұған дейін газдандырылмаған болатын. Енді елді мекен тұрғындарын көгілдір отынмен қамтамасыз етуге қатысты туындаған сұрақтары толығымен шешімін тауып отыр. Қарақұм елді мекенінің тұрғынымыз қанша жыл болды газды күткенімізге. Міне Құда қаласа бүгін ауылымызға, елімізге газ беріліп, бір жағынан мәдениет үйі ашылып, халықтың игілігіне беріліп жатыр. Біз қуаныштымыз өте. Бұл күні ауыл тұрғындары үшін жағымды жаңалықтарға толы күн болды. Ауылда мәдениет үйі ашылды. Қарақұм ауылында 1000-ға жуық тұрғын бар. Күре жолдың бойындағы олардың түтіні түзу ұшып, базары тарқамай келеді. Сардалада мал бағып, өз кәсіптерін дөңгелеткен берекелі елді мекенге тек мәдениет үйі жетіспеген. Жергілікті атқамінерлердің де көптің көкейінде жүрген шаруаны реттеуге асығыпты. Жалпы біздің ауданымызда қуаныш күн. Жаңа өздеріңізді қатысыңызда Қарақұм ауылына көптен күткен көгілдір отын пайдалануға бердік. Енді міне қазіргі мәдениет үйінің ғимаратын ашылу салтанатында жиналып отырмыз. Сондықтан міне үлкен мереке елімізде 25 қазан республика күнін қарсаңында осындай көптеген нысандарды ашу жоспарлаған болатынбыз. Соның бір айғағы мұны мәдениет үйі. Көпті біраз уақыттан бері осы ауданда Қарақұм ауылында мәдениет үйін салып беруде осы аудан тұрғындары әрбір есепті кездесуде сұраған болатын еді. Соны есепке алып осындағы кәсіпкер азаматтардың есебінен салынып міне аяқ құрылса аяқталып міне өздеріңізге пайдалануға бергелі отырмыз. Енді алдағы уақытта мынау Қарақұм ауылында барлық мектептің күрделі жөндеуден өтті. Жолдар салынып жатыр. Газ көгілдір отын берілді, мәдениет үйіне беріліп жатыр. Мынау жастар саябағында ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондықтан мынау Қарақұмда көптеген игі шаралар, істер атқарылып келеді. Сондықтан міне ауылымызда өткен қуаныш, мәдениет үйі құтты болсын. Осында бүлдіршіндеріміз, ауылдың, елдің азаматтары осындағы қуанышты іс-шараларда бастарын қосып, көптеген үйірмелер ашылатын болады бұнда. Барлық бағыттар бойынша, ойындар бойынша, шахмат ойыны болатын болсын, басқа да ойындар болатын болсын. Құдай қаласа осы жастарымыз, бүлдіршіндеріміз осы жерден мәдениеттен тәлім тәрбие алып, тиісті шаралардың бәрін. Енді көптеген уақытта мына ауылдарда мәдениет үйі болмағаннан кейін жастарымыз сыртқа шыққысы келеді, басқа болады. Міне енді қазір осында көптеген игі шараларды өткізіп, осында жаңағы жастарымыз сол қуанышпен жақсы шаралардың арасында өздері қатысып жүретін болады деп ойлаймыз. Сондықтан бүгінгі пайдалануға берілгелі отырған ғимарат құтты болсын, игілікті істер көп болсын, әрбір шаңырақта қуаныш болсын, отбасыларыңызға бақыт береке тілейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, тағы да құтты болсын енді, рахмет. Мәдениет үйінің салтанатты ашылу рәсімі өнерпаздардың әнімен әрленді. Ауыл ақсақалдары батасын беріп, құшағынан аналық мейірім аңқыған әжелер мәз мейрам болып шашу шашты. Олар аудан басшылығына алғыстарын айтып, мерекелік даталарды атап өтетін. Ән тыңдап жан сергітер шаңырақтың ашылғанына бек қуанышты екендерін жеткізді. Құрметті ордабасылықтар, қадірлі Қарақұм ауылының тұрғындары, біріншіден баршаңызды мына алда келеатқан ұлттық мерекеміз республика күнімен баршаңызды құттықтауға рұқсат етіңіздер. Екіншіден міне Қарақұм ауылында рухани орталық болатын мәдениет үйі ашылып жатыр. Мына мәдениет үйінің ашылуымен тағы да құттықтаймын. Енді жалпы мәдениет ошағы деген ауылдағы ол бір рухани орталық болып саналады. Осы ауылдағы жастарды, ауылдағы балаларды, ауылдағы қарттар болсын, үлкен азаматтар болсын, барлығы жұмыстан бос уақыт кезде осы мәдениет үйіне келіп демалатын, мәдениет үйіне келіп рухани азық алатын,
мәдениет дегенге келіп, бойындағы таланттар болса, сол талантын шыңдайтын орталықтың бірі осы мәдениет үйі болып саналады. Енді еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, барлығыңыз білесіздер, ауылдың әлеуметтік жағдайын көтеру үшін нақты тапсырма берген болатын. Міне соған байланысты қазір ауыл аманаты, ауыл ел бесігі бағдарламасы жұмыс істеп, жыл сайын республикалық бюджеттен қомақты қаржы бөлініп, нақты жұмыстар атқарылып келеатыр. Міне соның айғағы өткен жылы облысымызда 13 мәдениет үйінің құрылысы басталған болатын. Қазіргі күнге дейін 5-еуі пайдалануға берілді, қалғаны осы ноябрь айының соңында пайдалануға беріледі. Биылдың өзінде 6 мәдениет үйінің құрылысы басталды, ол келесі жылы пайдалануға беріледі. Олардың бәрі осында сіздердің ауылдарыңыз сияқты мәдениет ошағы жоқ, 2000-нан жоғары халқы бар елді мекендер. Енді міне Ордабасы ауданында Қарақұм ауылында міне бүгін мәдениет үйі пайдалануға беріп жатыр. Енді Ордабасы ауданының әкімдігіне үлкен алғыс білдіреміз. Өйткені бұл ауданда кәсіпкерлерді тартып осындай мәдениет үйін салу үрдіске айналып келе жатыр. Міне бүгін мына үшінші мәдениет үйі кәсіпкерлер салып осындай халыққа пайдалануға беріп жатқаны. Осы кәсіпкерлерге сіздердің аттарыңыздан да үлкен алғыс айтамын. Жыл сайын осы Ордабасыда мәдениет сандары жоқ ауылдардан осы біздің кәсіпкерлеріміз ауылдың руханиятын көтеру үшін осында мәдениет үйі мен клубтар салына берсін дейміз. Мәдениет үйі мәдени шаралардың орталығы. Алыста жатқан ағайын үшін бір серпіліп, рухани кемелденетін мекеме. Алқалы жиын да, мерекелік күндер де енді осында өтеді. Айтылар ән мен би де енді жаңа ғимаратта шырқалатын болады. Мемлекеттік бағдарламаның шапағатын көрген Қарақұмның тұрғындары бұдан да басқа игі шаралар ауылда айналып өтпейтінін, биліктің назарынан тыс қалмайтындарына сенімді. Лаура Бақытжанқызы, Рауан Амангелді, арнайы Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.